Бәрекелді, тамаша. Браво. Сіздер үшін ән салған Толқын Забирова. Қошеметтеріңіз. Қайырлығын. Yeah, бізде қошемет жасап қойық өздеріңізге. Ал енді студиямызға келген қонағымызды мен тағы да бір ресми түрде толықтырып, дұрыстап, таныстырып өтсем. Әнші Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері, өнертану ғылымының кандидаты, профессор. Қош келдіңіз. Таңжарық болсын. Бізге әдемі көңіл күй сыйладыңыз. Сіздің көңіл күйіңіз қалай? Біздің көңіл күйіміз өте керемет, жақсы. Алдымызда керемет мерекелер келе жатыр, сондықтан да. Кетіңіздің ала отырыңыз. Көп рахмет, Ирина, сіздің қолыңыздан қымыз ішу арман ғой. Ой, рахмет. Наурыз мерекесі құтты болсын. Бізде бүгін мерекелік көңіл күй. Тамаша әнмен бізге осындай көңіл күй сыйлағаныңыз үшін сізге алғысымызды білдіреміз тағы да. Рахмет. Ал енді әңгімемізді егіз лебізден бастасақ. Біздің көрерменнің де біздің де сүйікті жобамыз. Сізді бұл жерде Әділқазы ретінде тұрақты, Әділқазы ретінде көріп жүрміз, қуанып жүрміз, сіздің баға бергеніңізді ерекше күтеміз. Сіз үшін бұл жоба қалай өтіп жатыр? Енді көп жақсы, керемет жаңалықтар мен үшін. Қызық жерлерде бар, әттің ай деген жерлерде бар. Негізінде бұл енді мына жастардың үлкен о жақта енді о жерде үлкен кісілер де бар, орта буын, кішкентай жас әншілеріміз де бар, актерлеріміз бар. Енді өздерінің бағын ашуға, бағын көруге осы жобаға келіп қатысып жатыр. Әрине, қазір енді осы жобадан сіздің әділқазылық жасап отырған сәтіңізден айтып жатқан пікіріңізден бір үзінді тыңдасақ, иә? Өтпейтін сияқты. Иә. 1973 жылы осы әнді бірінші орындаған Мақсат Мұхиденов деген ағамыз. Одан кейін Гүлвира Разиева айтты, Роза апамыз Бағланова айтып кетті. Енді қазір жастарда көп айтып жүр осы әнді насихаттап. Мен оған өте қуаныштымын. Жалпы әділқазы болу, қарағылды қақ жарып турасын айту сіз үшін қаншалықты қиын, Толқын ханым? Енді мен өзім сондай адам, нақты ақ қараны қара деймін. Егер де менің сынымды көтер алмайтын болса, мен ойлаймын тіптен осындай жобаларға қатысудың керегі жоқ деп. Өйткені енді қазақта айтады ғой, сынмен адам өседі деп. Шынымен де өзімде осы өнер жолына түскелі бері, осы Бибігүл Ахметованың басқа да өзімнің әріптестерімен қанша мысалы сын естідім. Болған жоқ деп айта алмаймын, бірақ та керек жарағын өзіме таңдап алып, енді өзім осындай білікті маман деңгейге жеткенім осы сынның арқасы да деп білемін. Сондықтан да еш уақытта біреудің, егер де сен ол кісіні құрметтеп сыйлап отырсаң, ол кісінің өнерін біліп, соның өзіне беретін сондай бір керек жарағын, керек жерлерін айтып, сондай дұрыс, андай қисық жерлерді түзі жолға салатындай сондай мамандар кездесе, ол енді нұрдың үстіне нұр емес пе, бақыт емес пе деп ойлаймын. Сондықтан да осы әрине, мына фотографияны қай жерден таба аласыздар? Қандай керемет, менде ол жоқ. Фото емес, бұл видео, Толқын ханым. Қазір бұл тосын. Өткен шақтарға, өткен жылдарға бір шолу жасап өтейік, бейне шолу. Сол кездегі Толқын есіңізде ме? Ой, ой. Әріптестеріне сын айту ол жеңіл нәрсе емес деп айтуға тура келіп, бірақ та егер де мен турасын айтпасам, өз өзімді алдағаным. Сондықтан да егер мен ойлайым, сынға ешқандай көңілін түсірмеу керек, керісінше
Одан бір нәтиже шығара білу. Одан бір, әрине енді, оны мен жақсы болсын деп айтып отырғаным ғой. Кішкене бұдан да жақсы айтсын, бұдан да керемет шықсын деген ниетпен айтам. Сондықтан да мен ойлайым, бірақ та көп енді әріптестерім бұлай іштейм, мүмкін маған ренжіп те жүрген шығар. Енді осы уақытқа дейін мені әділ қазір етінде мен өзімнің пікірімді еш уақытта әке, мәке, сәке, көке деп енді кегезде отырады ғой қасындағылар, ой, менің пәленбай туысым, пәленбай нағашыларым, пәленбай жиендерім деп. Енді мен де Сіз айтасыз, тура биде туған жоқ дейсіз ғой. Жоқ, менде де ондай туыстар бар да. Бірақ та мен ондайды еш уақытта пайдаланып, оны енді кішкене солардың көңілдерін табам деп еш уақытта оны ойламаймын. Негізінде осы өнердің енді плюс-минус дейді ғой, соны айтуға тура айтуға тырысамын. Толқын ханым, енді сіздің әр пікіріңіз орынды деп санаймыз, себебі қаншама жылдық тәжірибеңіз бар. Жаңа ғана Толқын Забированың осыдан қанша жыл бұрынғы видеоларын тамашаладық. Есіңізде ме? Сіздің жасыңыз әрқашанда 18 ғой. Сол кездегі Толқынға қандай сын айтар едіңіз? Қазір тамашалап отырып. Әлде бәрі керемет қазір де ұнай ма? Білмеймін енді. Ол уақыттағы Толқын оқып жүрген заман ғой, оқып жүріп, білім тауып, сол өз ой өрсін, өз-өзін өрге сүйреген заманда, уақытта, әрине мен тек қана оны мақұлдаймын, оны қолдаймын. Енді мүмкін біз жағынан да бір қателіктер кеткен шығар, білмеймін енді ол. Қазір мен ол сұраққа жауап турасын жауап бере алмай отырмын. Өйткені шынымен де менің сол бұрынғы енді жас уақытымда есіме түсірсем, былай дискотекаға барып, ойын сауық жасап, бір демалу деген менде ондай ой да болған жоқ. Біз оқыдық, біз көп оқыдық. Жұбанов мектепті бітіру үшін әрине сен ана гармония, сольфеджио, полифония, анализ формы. Мен ол кезде хор дирижер маманынан оқыған болатын. Әрине ол жақтан да енді дұрыстап консерваторияға дайындалмасаң ол да болмайды деп бізді қанша қамшылап сөйтіп бізді үйреткен. Сондықтан да білмеймін, осы бір демалып, бір кішкене көңілімізді былай шырхат деймі, сондай бір андай жай уақыттарды өткізген емеспін, шыны керек. Енді кәсіби музыка маманы ретінде Толқын ханым айтыңызшы, жалпы қазір уақытта жастардың музыкадағы бағыты, орындау мәнері өзгеріп бара жатыр, сіздердің буындарыңызға мүлдем ұқсамайды. Музыка саласында енді табысқа жеткен жастарымыз да көп. Күні кеше мәселен Иманбек бауырымыз Грэмми сыйлығын иеленіп жатыр. Бұл үлкен жетістік. Жалпы қазақ музыка өнерінің көші қазіргі уақытта қай жаққа қарай бағыт алды сіздің ойыңызша? Енді мен ойлаймын, осы қазіргі уақыттағы мына заманауи ырғақпен, жаңа бағытпен жаңадан өңделіп атқан музыка ол жаман емес негізінде. Өйткені қазір туып атқан, дүниеге келіп атқан жастар да, олардың да мына сана сезімі, ой өрісі тым басқа мысалы. Соларға осы өткен кеткен біздің классика шығармаларды осы уақытқа бір түсінікті ретінде соны жеткізе білетін бүгінгі заманауи музыка. Сондықтан да бұл әлемдік құбылыс, біз оны ешқандай қайтарып алмаймыз, оны тоқтата да алмаймыз. Сондықтан да бұл мына былай ілгері келе жатқан, былай дөңгелек сияқты, дөңгеліп келе жатқан бүгінгі бағыт. Сондықтан да әрине оны өңдеп те жатады, оны ремиксті жасайды, кавер версияларды жасайды. Көп деген енді бүгінгі эстрада деген ол бір радуга сияқты, көп түсті, сондай көп жанрлы, көп бағыттағы әлем. Сондықтан да бұл жерде эксперименттер өте көп, ол да жаман емес деп ойлаймын. Бірақ та менің бір айтатын нәрсем бар, біздің қазақ халық әндерге тиіспесе екен деп. Сол өзінің нақышында, өзінің сол қалыбында, сол бұрынғы ата-бабаларымыз қалдырып кеткен сол бетте қалса екен деймін де. Оның ішіне реп кіргізіп, оның үшін тағы бірдеме қылып жасайтындарын мен қолдамайсыз. Әрине, оны қолдамаймын, иә. Айтқаныңыз орынды. Сұхбатқа берілген уақыт аяқталып қалған екен. Толқын ханым,
Сізге көптен көп рахмет, алғысымызды білдіреміз, уақытыңызды бөліп келгеніңіз үшін, келе жатқан мерекеңізбен құттықтаймыз сізді. Рахмет, сіздерді де келеміз. Рахмет, алғыс білдіреміз. Қымбатты көрмен, мінекей Алматы студиясына берілген эфир уақыты да өз мәресіне жетіп қалған екен. Әрине, біз сіздерді жақсы көреміз, әр таңды асыға күтеміз, Таңшолпанмен бірге ояныңыздар дейміз.